Шудыңда сұрауы бар. Су министрі сенаторлардың алдында сауалдарға жауап берді. Заң саласындағы кадр мәселесі. Сенаторлар құқық қорғау академиясында болды. Интернет алаяқтықтың алдын алу үшін қайтпек керек, сенаторлар сауал жолдады. Бүгін осы және өзге де тақырыптарда тұздық етеміз. Армысыздар, бұл сенат сөзі. Сенат спикері Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен палата отырысы өтті. Сенаторлар күн тәртібіне шығарылған заңдарды қарап, ішкі миграция, зейнетақы және интернет алаяқтыққа қатысты депутаттық сауалдарын жолдады. Сонымен қатар палата отырысында бір топ сенатордың гидротехникалық нысандардың жай-күйі бойынша депутаттық сауалына су ресурстары және ирригация министрі Нұржан Нұржігітовтің ауызша жауабы тыңдалды. Министр қазіргі таңда арнайы тұжырымдама дайындалып, жұмыс жоспары әзірленген атап өтті. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев өз кезегінде министрлік тарапынан қолға алынған шараларды қаржыландыру мәселесіне назар аударып, бұл бағытта жүйелі жұмыс істеу керектігін айтты. Жоспардың аясында енді көптеген өзекті мәселелер көтерілетіні түсінікті. Енді бүгін талқыланатқан мәселелер бар, басқа мәселелер бар. Соған байланысты енді келесі жылы бюджет нақтылған кезде, енді қашан көктемде болатын шығар, сол кезде осы жоспарды қаржыландыруға керек қаражаттарды осы нақтыланған бюджетке кіргізуіміз керек. Оны енді сіз енді біздің тарапымыздан сондай бір жағынан өтініш, екінші жағынан тапсырма деп қабылдаңыз. Әрине ол енді мемлекеттік бюджеттің де мүмкіндіктері енді шектеулі екенін білеміз. Бірақ дегенмен де су мәселесі бұл енді біздің мемлекетіміз үшін, халқымыз үшін ең өзекті мәселелердің бірі. Сондықтан тиісті деңгейде қаржыландыруымыз керек. Министрлікті және министрліктің бағдарламалық құжаттарын. Сондықтан осы бағытта тиісті қаражаттарды қамтамасыз етуіміз керек. Аталған сауалда депутаттар судың тапшылығына және оны үнемдеп пайдалануға қатысты проблемаларға алаңдаушылық білдірген болатын. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында осы жайтқа айрықша назар аударды. Сондықтан сенаторлар көтерілген проблеманы шешу үшін кешенді тәсілдермен жедел әрекет ету қажет екенін тілге тиек етті. Депутаттық сауал арқылы біз осы мәселені көтеріп, жалпы республика деңгейінде анализ жасаған кезімізде, мынау ішкі шаруааралық каналдарды қоспаған кезде 7500-ден аса осы гидротехникалық құрылыстардың 1000-нан асасы мынау жаңағы қанағаттандырарлық жағдайда болатын болса, оның 2000-нан аса гидроқұрылыстардың тиісті техникалық құжаттарының жоқтығын біз көзіміз жетіп отыр. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев пен бір топ сенатор палатаның жобалық кеңсесімен Мақсұт Нәрікбаев университетінің жиынына қатысты. Кездесу нәтижесінде екі жақты ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойылды. Өз сөзінде Мәулен Әшімбаев елімізде мемлекет басшысының бастамасымен кешенді реформалар іске асырылып жатқан атап өтті. Олардың негізгі мақсаты Қазақстанды әділетті, демократиялық, инклюзивті мемлекет ретінде қалыптастыру. Реформалардың тиімділігі және олардың дұрыс жүзеге асырылуы негізінен қабылданған заңдарға байланысты. Осыған орай ғылыми сараптамалық қоғамдастықты оңтайлы заңнамалық шешімдерді табуға жұмылдырудың маңызы артып келеді. Бұл ретте парламент сенатының жобалық кеңсесімен Мақсұт Нәрікбаев университеті заң дайындау процесіне академиялық ортаны тарта отырып, сараптамалық диалогтың негізгі алаңына айналуды көздейді. Нам нужны законы новой формации. Бізге ең алдымен жаңа формациядағы заңдар қажет. Екіншіден әділетті Қазақстанда бәріміз бірге қалыптастырамыз. Ал әділетті Қазақстан дегеніміз инклюзивті Қазақстан. Осыған байланысты заңдарды әзірлеу кезінде әлеуметтік топтардың пікірлері де ескерілу керек. Үшіншіден заңнамалық жұмыстарға жаңа тәсілдер мен тетіктерді енгізу қажет. Бұл ретте жобалық басқарудың маңызы зор. Ол арқылы біз заң жобаларын әзірлеуге құзыретті мамандарды жұмылдыра аламыз. Соның себебінен заңдардың өзектілігі мен сапасы артады. Жалпы мұндай жобалық кеңсені тәуелсіз алаңның негізінде қалыптастырған жөн. Отырыстың нәтижесінде ынтымақтастық жөніндегі меморандумға қол қойылды. Құжатта заңнамалық бастамаларды әзірлеу және ілгерілетуде бірлескен сараптамалық кездесулер мен талқылаулар өткізуде, сондай-ақ басқа да өзара іс-қимыл барысында тараптардың бір-біріне консультациялық және сараптамалық қолдау көрсетуіне қатысты ережелер қарастырылған.
Сенаттың конституциялық заңнама сот жүйесі және құқық қорғау органдары комитетінің депутаттары бас прокуратураның жанындағы құқық қорғау органдары академиясының басшылығымен кездесті. Бұл жиын заң білімінің сапасын арттыру және одан әрі дамыту мәселелері жөніндегі ғылыми-практикалық конференцияға дайындық аясында өтті. Болашақ мемлекеттік айыптаушылардың біліктілігін арттыратын білім ордасында өткен кездесу негізінен заң саласындағы білім жүйесін дамыту жолдарына бағытталып отыр. Комитет төрағасы Нұрлан Бекназаров өз сөзінде жүргізіліп жатқан сот және құқық қорғау жүйелерін реформалауда ұлттық заңнаманы дамыту жағдайында елімізге заманауи талаптарға сай келетін білікті заң кадрлары қажет екен атап өтті. Бізде бас прокуратураның құқық қорғау органдары академиясында кездесу өтті. Оның базасында өздеріңізге белгілі мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес сот жүйесі және құқық қорғау органдары саласындағы реформалау әлі жалғасуда. Ол реформаны қажетті деңгейде және ұлттық заңнаманың тиімділігін арттыру мақсатында осы реформаны жүргізетін атқаратын кадр мәселелерді, сапалы кадрлар дайындау мәселелері, білікті кадрлар мәселелері, олардың тиімді қызметін атқару мәселелері талқыланды. Бас прокуратура жанындағы құқық қорғау органдары академиясының басшылығы өз кезегінде сенаторларға оқу орнының қызметі мен жоспарын айтып берді. Бүгінгі кездесу бір ой-пікір тудыратын жағдай, яғни біз бұл жалпы біздің академияға қатысты атқарылатын қызметтер қатамыз, жалпы республика бойынша айтуымыз керек, ол бүгінгі таңда заңгерлердің біліктілігін арту. Яғни бүгін осы талқылауды кездесуде біз негізгі өзіміз міндеттерді жүктеп қарастырдық, ол жаңағы сапалы білім беру. Сондықтан да сапалы білім беру ол заңгерлер дайындайтын жоғары оқу орындарында. Не осыған қатысты талқыланған сұрақтар мен тиімді және нәтижелі шешім қабылдайды деп ойлаймын. Елімізде алаяқтық дерегі азайғанмен қаржылық шығын артуда. Сенатор Геннадий Шиповских өзінің депутаттық сауалында статистикалық мәлімет келтірді. Оның айтуынша тіркелген алаяқтық саны 15% азайған, ал зардап шеккендердің қаржылық шығыны керісінше 58% артқан. Депутаттың айтуынша енді алаяқтар азаматтардан барынша көп ақша өндірудің жолын іздеуде. Мәселенің анық қанығын депутаттың өзінен сұрап білсек, ол қазір бізбен байланыста. Сонымен осы жағдайды өзіңіз баяндап айтсаңыз. Сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Бүгін біз арнайы парламент сенатының атынан қаржы министрі, сонымен қатар премьер-министрдің орынбасары Жамабаев Мырзаға депутат сауал жолдаған болатынбыз. Депутаттың мәні нағыз бұл бүгінгі күні интернеттегі алаяқтардың мәселесі. Өкінішке орай, 3 жылдық егер статистикамызды алатын болсақ, 3 жылдың көлемінде біздің қазақстандықтар миллиардтаған ақшаға алданды. Тіпті ағымдағы жылдың өзінде тура біздің қазақстандықтар 150 миллиардтан астам теңгеге алданып отыр. Әрине, осы мәселеміз қалай шешеміз дегенде де біз арнайы ұсыныс жасаған болатын. Мәселені шешу үшін үкіметке қандай ұсыныс жолдадыңыз? Енді біздің ұсыныстарымыз әрине бірінші кезекте құзырлы органдардың жұмысын күшейту, яғни осы барлау жұмысын күшейтуге байланысты. Одан кейінгі жұмысын осы қылмыскерлерді анықтағаннан кейін де міндетті түрде менің ойымша біздің банктердің де бүгінгі күні тұтынушыларына қорғанысын, қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Өкінішке орай бүгінгі күні қорғаныс әлсіз болып тұр, өткен себебі қаншама операциялар алдағы біздің алаяқтар банк арқылы барлық операцияларын іске асырып жатыр. Ал енді үшіншіден бұл жердегі көптеген алаяқтардың өзінің ақшалары, өзінің жаңағы дүниелері өз атында болмайды. Сонда ертең бүгінгі күні біздің алданған азаматтың шығыны кімнің атынан төленетін болады бұл шығын? Егер де алаяқтың атында ешқандай ақша болмаса, ол шығынды кім төлейді? Үкімет пе, мемлекет пе, әлде сол алаяқтың өзі ме? Мәселе сонда. Бізбен бірге болған депутат Геннадий Шиповских, біз осы жерден түйіндейміз. Сенаттың қызметі туралы өзгеде жаңалықтарды палатаның Facebook, YouTube, Instagram, TikTok секілді әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларынан табыласыздар. Осымен тізгінді тарттық. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.